Ақтөбеде Жіңішке өзенінен бір адамның денесі табылды, ал Ақтауда жол апаты болып 6 адам зардап шекті. Соңғы тәулікте ел аумағында тіркелген оқыс оқиғалар тізбегі алдағы топтамада. Ақтөбе облысында төтенше жағдай департаменті қызметкерлерінің ескертуіне қарамастан, өзен көлдерге шомылушылар азаймай отыр. Тек соңғы бір аптада 3 адам суға кеткен. Оның екеуі мас күйінде шомылғаны белгілі болды. Бірінің денесін құтқарушылар 4 метр тереңдіктен шығарса, екіншісін марқұммен бірге балық аулаған азаматтар тапқан. Ал қала маңындағы Жіңішке өзенінен табылған 70-тен асқан әйел адамға қатысты іс полицияның қарауына жіберілді. Бізге хабарлама келіп түсті, адам денесі суда жүзіп жүрген туралы. Әйел адам киіммен болған, енді ол оқиғаның мән-жайын енді полиция қызметкерлері анықтайды тергеу барысында. Ақтауда жол апаты болып 6 адам зардап шекті. Оның екеуі бірден ауруханаға жеткізілген, ал қалғандары жедел жәрдемнен кейін үйлеріне жіберілген. Қазір науқастардың жағдайы тұрақты. Оқиға түнгі уақытта болған. Қатты соққыдан бірнеше автокөлік өртеніп, ішіндегі адамдар түрлі дене жарақаттарын алды. Қазір кінәлі жүргізушіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Павлодарда адам сүйреген көлік қазнет қолданушыларының жағасын ұстатты. Жантүршігерлік кадрлар телеграм каналдарының бірінде тарады. Онда жеңіл көліктің артында сүйретіліп бара жатқан байланған адамға ұқсас затты көруге болады. Полиция әлеуметтік желіні дүр сілкіндірген оқиғаға қатысты жедел тексеру жұмыстарын жүргізді. Белгілі болғандай, аталған видеода автокөлікке байланған манекен болып шықты. Ол 2019 жылы фильм түсіру кезінде жасалған кадрлар екендігі анықталды. Шығыс Қазақстанда 135 дана трамадолды ерекше тәртіптегі колонияға лақтырмақ болған күдіктінің жолы кесілді. Алайда ол ұстатпай оқиға орнынан із жасырып үлгерді. Патрульді байқап қалған белгісіз ер адам скотчпен оралған екі түйіншекті тастай қаша жөнелген. Тексеру кезінде ішінен 135 дана трамадол, екі ұялы телефон, одан бөлек сыйымдылығы 0,5 миллиграмм болатын белгісіз зат шықты. Семейде балықты заңсыз аулайтындардың әрекеті тыйылмай тұр. Қаскөйлер дәл осы мезгілде балықтың уылдырық шашатын уақытын пайдаланып, оңай олжаға кенелгісі келеді. Кезекті рейдтік шара кезінде Ертіс өзені мен су қоймаларына тексеру жүргізілді. Нәтижесінде 12 адамға әкімшілік хаттама толтырылып, заңсыз балық аулау құралдары тәркіленді. Бір қылмыстық іс қозғалып, бірқатар тұлғаға айыппұл салынған.